Сәлем, достар! Сіздермен бірге Дико Free Fire. Бүгін біз Free Fire ойнайтын боламыз. Және де бұл менің ең алғашқы видеом. Бүгіннен бастап мен YouTube'тағы өз каналыма видео түсіруді бастаймын. Ендеше, ал кеттік. Достар, ойын басталды. Ендеше біз карта схронамызды алсақ. Карта схронамыз бізді осы жерде көрсетіп тұр. Мына өзі қай жер? Так, мына жерге түсетін боламыз. Карта схронам сол жерді көрсетіп тұр екен. Карта схрона всегда осындай шет жақтарда түседі негізі. Енді осы жерге барып түсейік. Ол жаққа ешкім түспейді деп ойдамын. Ал кеттік. Бұл жақтарға әдетте ешкім түспейді. Қасымда ешкім жоқ. Ал, достар, тезірек карта схронамызға жетіп алайық. Және де көбірек бізге килл жинау керек болады. Сол кезде рейтингта плюс көбірек болады. Пока жанымда ешкім жоқ. Менің схронамды тауып алайық. Схронам, опа, мына жерде. Кеттік. Схронның ішінен МК шықты. Схронды ашып алғанымыз жақсы болды, өйткені ол жерден бронежилет төртінші уровень мен үшінші уровень сумкасы шықты. Ал, достар, онда бір жерде тұрмай, келесі үйді лутать ете берейік. Тоқтаңыздар, ешкім жоқ қой мұнда. Біреудің дауысы шыққан секілді. Жарайды, онда көңіл аудармай ақ қояйық, лутать ете берейік. Опа, аптечка. Бізге аптечка керек болады алдағы уақыттарда. Автоматтың оқтарын толтырып алайық. Ал, достар, мина алып алайық, мина керек болады. Опа, көрдіңіздер ма? Біреу атты жаңа, картада қызыл жанды. Қазір барып көрейік енді. Біреу атты ма, әлде маған көрінді ма? Жоқ, атқан секілді. Қазір барып көрейік. Опа, бронежилетімізді. Негізі бізде бронежилет төртінші уровень, бірақ одан да қатты қатайтып алайық. Болды, достар, енді ары қарай жаңағы атқан адамды іздей берейік. Осы жерден атты ма, әлде басқа жақтан ба? Ей, қай жақтан атып еді? Осы жақта істейді, бірақ ешкім жоқ қой. Әлде ана жақтан ба? Атып кетпесін мені. Қолымызға оружие ұстап жүрейікші. Опа, грибы, грибы жеп алайық, керек болады. Грибы, грибы керек болады. Онда ешкім жоқ секілді. Маған көрінді ме, әлде біреу атып қашып кетті ме? Ей, ешкім жоқ па? Ешкім жоқ секілді. Жарайды, онда, достар, көңіл аудармай ары қарай лутать ете берейік. Негізі пикқа бару керек, өйткені ешқандай адам жоқ. Килл жинау керек, қалай да килл керек. Мына жақта екі машина бар екен. О, дуло третий. Бәрін МК-ға тағып алайық. Ал фамсқа сосын ауыстыра саламын ближний бойға. О, М40, дәл айтқанымдай ауыстырып алайын. Енді оған оқ жоқ, оқ іздеу керек М40-қа. Қазір пикқа баратын машина тауып қойдым, уже екі машина тұр екен. Енді бізге оқ. О, как раз М40-қа оқ та табылды. М40-қа оқты алып алайық та, енді пикқа қарай барайық. Мүмкін, пикте адам табылатын шығар. Мүмкін, пикта болатын шығар адамдардың бәрі. Ал кеттік ендеше. Мұнда вообще жаңағы адам қайда кетіп қалғаны түсініксіз. Жарайды, достар, зона деген пиктан өтіп кетті ғой. Зона ортасы Clock Tower деген жер екен, сағат бір нәрсе деген жер. Ой, соғып қалдық қой. Кеттік қайтадан. Ал, достар, пикқа қарай жол тартып жатырық. Опа, терезеден біреу көрінген сияқты. Тоқташы. А, міне, қазір өлтіреміз. Қазір келсін бізге қарай. Артынан қуамыз енді, достар. Бірақ анау машинаға жетіп қайда, БМВ-ға жетіп. Жарайды, енді осы жерден түсе салайық. Қазір түсіп жатқан дұрыс болады. Опа, түсті анау. Түсті ма? Түскен жоқ. А, енді түсті. Опа, міне, достар. Опа. Ой, косой мын ғой мен. Машинасын жандырып тастайық, кетіп қалмасын. Машинамен жанына барып М40 өлтірейік, өйткені МК мен вообще ыңғайсыз екен. Ал, достар. Ойбай, не болып кетті? Не істеп, братан? Оп, өлді, болды. Енді осы етіп алайық. Опа, стенка, стенка керек болады негізі. Free Fire'ға стенка, стенка қосқан жақсы болды. Негізі ең жақсы нәрсе осы стенка. Ал, достар, енді пикқа бармайтын шығармыз, енді Clock Tower деген жерге қарай жақындай бастайық енді машинамен. Уазикпен. Бірақ ол жаққа уазикпен жеткенше 2 ғасыр өтеді. Пока жолда ешкім жоқ. Енді Clock Tower'ға дейін баса берейік газды. Пока бір килл бар, бұл жақсы. Бір килл бар. Так, Бимосакида ешкім жоқ сияқты. Өте берейік. Бір киллдің өзі біраз. Опа. Екі адам жүр. Бір бірін өлтіріп қойды ау деймін. Опа, машинамен басып кетейік. Ай, блин, ұстай алмай қалдық. Ат, ат, ат. Қашып кетті. Жизнь азайтып алайық, достар, осылай. Қайда кетіп қалды? Қашып кетті. Қашып бара жатыр. Қазір алдына шығайық. Дәл алдына. Опа, міне, ат, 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 ат. Бол, бол, бол. Ай, оқ, осы М4 оқтаған жаман бар ғой. Ай, 20 жизнь қалды. Уф, достар, көрдіңіздер ма? 20 жизнь қалды, сонымен. Тірі қалдық, енді қазір емделіп алайық, шетке барып. Әйтпесе біреу өлтіріп кетіп жүрер. Уф, достар, екі килл болды, енді үш килл болса жақсы болады бәрі де. Енді қазір, о, оқ бар екен. Опа, бүкіл левел третий, мынау да мықты екен. Мықты заттар алыпты. Енді өзіміздің уазигімізға барайық та. Бұл адамдарды өлтіруді бастайық. Опа, мында екі адам бар екен. Әлі жаяу барайық. Нормально. Бір адам қашып кеткен сияқты. Кеттік онда, қызыл жанып тұрған адамға қарай жақындау керек секілді. Ал, достар, уазикқа мінейік па, мінбей ақ қояйық па? Мінбей ақ қояйықшы. Жаяуырақ, өйткені уазик қырға шыға алмайды. Ой, қадалып қалдық қой. Жаңағы адам қайда кетті? Осы жақта жүреді ғой. Осы жерлерде болу керек. Опа, міне жүр екен ғой. Машина. Опа, түсті. М40-ымызды дайындап қояйық, достар. Опа, келе жатыр, келе жатыр, келе жатыр. Ат, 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 хедшот, хедшот, хедшот. Болды, достар. Хедшот жібердік. Опа. Шлем левел третий киіп алыпты. Енді оның уазигіне отырып алып кеттік ал. Әлі Clock Tower-ымызға жете алмай жүрік. Мен бес адам қарап отыр екен. Лайк басасыңдар ма? Лайк басасыңдар ма? Жарайды, достар, онда ары қарай кетейік. Clock Tower-ға қарай жету керек енді бізге. Әлі жете алмай жүрміз Clock Tower-ға. Ал, кеттік. Опа, айыр, айыр, біреу осы етіп кетті. Опа, міне жүр, басып кетейік. У, басып кеттік. Менің аяғымның астында қалды ғой. СВД шықты, СВД, бірақ СВД қазір керек емес, өйткені 13 ақ адам қалды. Кеттік ал. Ай, достар, біреу атып жатыр, атып жатыр, атып жатыр. Тығылайық, тығылайық, тығылайық. Ойбай, қалай өлдік? Қалай өлтірді мынау? Ал, достар, видео ұнаса, комментария жазып, лайк басып кетіңіздер. Егер де бір жері дұрыс болмай, монтаж дұрыс болмай жатса, кешіріңіздер, өйткені бұл менің бірінші видеом болатын. Оны комментарияға жазудың қажеті жоқ. Бұл видео ұнаса, лайк басып, басқа достарыңызға жіберуді ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған Дико Free Fire. Күндеріңіз сәтті өтсін. Рахмет. Сау болыңыздар.